ағайын. Келіп қазақтар, қыздар, көктем. Я, көктем әр адамға әр түрлі әсер етеді. Табиғат ғажайыптарының бірегейі ол әрине гүл. Гүлдей жайнаған біздер кешіңізді гүлдендіруге дайын біз. Тіхен де, тіхен! Осы гүл деп өздеріңді жұбатуларыңды қашан қоясыңдар, а? Мереке, біле білсең, гүл дегенің махаббаттың, көктемнің символы. Иә. Yeah. Ой, бай, о гүлдің ше? Символдан қайға қалғаны қай заман білесің yeah. ба? Оның үстіне қазіргі қыздар гүл деген ұмытқан мысалы мен. Yeah, ұмытқан. Неге? Неге? Ә, себеп yeah. сыйламайды. Сыйламайды. Ойбай, одан соң жігіттер ренжімеңіздер. Мына қазіргінің жігіттері гүлге емес, сол гүлдің жапырағына әуес болып кеткен. А? А? Мерекау, не деп кеттің? Ойынның тақырыбы табиғат ғажайыптары. Иә. Yeah. Тыңдашы мені, табиғат ғажайыбы. Әй, біле білсен бала жастан. Әйел бастан. Өзің айттың қай жерден тебу керек екенін дайындал. Ойнап айттым, ойнап айттым. Сен әйел емессің ғой. Оның істе мына болашақ күйеуіңнің шаруасына қолым сықпай қояйын. Дұрыс. Мән бермейміз, достар. Мереке, қасыңда кім? Иә. Yeah. А, бұл менің жаңа көмекшім. Есімі Айдана болады. Бір сөзінде екі етпейтін қыз бұл. Мысалы, Айдана бір қозы бір қанша? Үш. Айттым ғой, екі етпейді. Ал, бес алу үш ше. Екі. Айдана, гүлдерін жинап ал. Мереке! Осы сәтті пайдалана отырып, мына сізді алда келе жатқан 8-ші наурыз мерекеңізбен құттықтаймын. Шығымпаздықты қояйықшы, Айдана, шығымпаздықты. Иә. Yeah. Рахмет, рахмет. Жалпы енді сен маған гүл сыйласаң, мен бұл гүлді Есенаға сыйлайын, Есена. Жалпы әкемізде болып кеткен сіз ағасыз ғой енді, аға. Енді керісінше сіз бұны бізге беруіңіз керек қой негізі, иә? Мен де қуам. Жоқ, сізге емес бұл, жеңгемізге. Біздің атымыздан сыйлық. Енді гүл мерекеден. Әйеліңіз аты кім? Мерекеден. Мерекеге жалғаса берсін мақұл. Алыңыз аға. Ойбай, аға, мына жалпы сізге сыйлық бергенді қаржы полициясы көрмей тұрғанда біз ойымызды бастайық. Саясат қалай кетіп отыр құдай. Енді жиналып тұрмыз, кеттік! Тамашалаймыз, көріп кел қыз такси тоқтату үстінде. Саламатсыз ба, жастар сарайы? Иә, иә, отырыңыз. 500, иә, иә. Аға, негізі мен жаман көріп келді қасиетім бар да. Ой. Ананы оң қолыңызға ұстаңызшы. Аға, давай. Сол қолыңызға деген ғой, оң қолыңыз беріңізші, мен сізге болашағыңызды айтып берейін, иә? Аха, айта беріңіз. Мә, аға. Жалпы сіз қазір мені үйге апарамын дегенше үйтіп бүйтіп сындырып номерімді алып алады екенсіз ғой құсым. Одан соң екеуміз кездесе бастайды екенбіз. Сөйтіп үйленеміз. Енді басында қиналып, андай жалдамалы пәтерлерде тұрады екенбіз, а? Бірақ кейіннен бәрі жақсы болып кетеді, уайымдамаңыз. Одан соң біздің көп балаларымыз болады. Құдайым ай! Одан соң бір күн екеуміз бақытты өмір кешеді екенбіз. Сен күшті жұмысқа тұрады екенсің. Керемет бар ғой. Бір күні оңбаған, сен оңбаған, мен көзіме шөп салады екенсің. Мен ойламасаң да ана балаларыңды ойласаң болады ғой. Оңбаған. Сонда ана. Сонда какой-то бред. Менен артық болды ғой, иә. Менен артық болды, білем артық екен. Жоқ, сен неге үйтесің? Болды, машинаны тоқтат, мен түсем. Бар, кет, соңыңа кет, түсінің ба, құры бар, алласа. Жаным, сен мен түсінбей қалдым, тоқташ, мен саған бәрін түсінемін, жаным! Қазақ мемлекеттік қыздар, иә, тек қана қыздар оқитын университетте 8-ші наурыз ғажайып өтеді, тамашалаймыз. Не істейміз? Анашым айтты маған, анашым.
Әй, не істейсің, жемпей да? Өңшен қыздардың арасында бір-бірінде жек көріп жүресіңдер де. Әй, отында қазатқа түстеді. Білесің, тұрың онша емес екен. Бұл ақшам өлерім, белгемсе тудамас. Арай, үніңді өшіз, үніңді өшіз, құлай үшін. Қыздар бәрін қойындарыш, куратор апайға не сыйлаймыз? Я, қыздар, куратор апайға не сыйлаймыз? Отырыңызше, куратор апай шілей лыпылдамайтын шығар сөйтіп. Қыздар, соңғы сабақ, соңғы үміт, енді тарих ағайды күтті. Сол ағайдан бір нәрсе шыққалы мүмкін. Я, күтті. Саламатсыздар ма, қыздар? Саламатсыздар ма? Мерекелеріңізбен бүгінгі тақырыпты жазып алыңыздар. Арай, баста. Бұл ақшам өлерім, белгемсе тудамас.